Баршаларыңызға қайырлы күн оқырмандар. Бүгінгі видеода сіздермен бюджетті төлеп декретке шығу шын нәрсе ме? Және ол заңды ма? Заңды 2019 жылдан бастап өзін-өзі жұмыспен қамтып отырған жандарға төлем жасау арқылы 4 нәрсені қамти отырып, өзіңіздің минимальный суммамен декретке шыға аласыз. ЕСП немесе бюджет толық атауы бірыңғай жиынтық төлемді төлеуші. Бюджет төлеушілер олар ИП ретінде тіркелмеген, белгілі бір кәсіппен айналысатын, өзін-өзі жұмыспен қамтушы самозанятый жеке тұлғалар. Яғни бұл жерде сіздің атыңызда ИП болса, сіз ешқандай да бюджетті төлеп декрет ала алмайсыз. Бюджетті төлеушілерге кімдер жатады? Үйде отырып заказға киім көрпе тіксеңіз, яғни тігінші болсаңыз, мал өнімдерін сатсаңыз, немесе нан, пицца сатсаңыз, яғни үйіңізден қолдан тамақ пісіру арқылы сатсаңыз да төлей аласыз. Және үйде отырып кірпік, тырнақ, қас жасайтын қыздар өзін-өзі жұмыспен қамтушы болып саналады. ЕСП төлеу арқылы қандай қызметтерді алуға болады? 2022 жылдан бастап қала тұрғындары үшін 1 МРП, яғни 3063 теңге болса, ауыл тұрғындары үшін 0,5 МРП 1531,5 теңге деп бекітілген болатын. Сіз ЕСП төлеген кезде жеке табыс салығын төлейсіз, әлеуметтік аударымдар, міндетті зейнетақы және осының барлығы ЕСП-ның ішінде қамтылатын болады. Және де осы кестеден қай жерге қанша ақша кететінін көріп қарай аласыздар. Енді бюджетті қалай төлейміз? Бюджетті құжат тапсырып, бір жерге тіркеу жүрудің ешқандай қажеті жоқ. Төлем жасағаннан кейін өзі автоматты түрде түседі. Кез келген банк кассалардан, қазпошта бөлімдерінен төлеуге болады, және үйде отырып телефондағы приложение арқылы осы жерде көрсетілген міндеттеме бойынша қарап төлей аласыздар. Дарадовой қалай есептенеді және қанша алуға болады? Соңғы 12 ай есептенеді, яғни ең төменгі жалақы 60 мың теңге болса, осылай есептеп көрсеңіздер болады. 60 мың теңгені 12 айға көбейтесіз, 720 мың теңге. Оны 12 айға бөлгенде 60 мың теңге. Және оны 4/2 коэффициентіне көбейтесіз, сол кезде сізде 252 мың теңге шығады, және оның 10% сіздің зейнетақы қорыңызға түскенде, сіздің қолыңызға таза 226.800 теңге 2022 жылғы есеп бойынша ала аласыз. Ал егіз бала немесе кесірі арқылы босанатын болсаңыз, өзіңіздің жергілікті жеріңізде гинекологтан қосымша тағы да еңбекке жарамсыз қағазын алып, соңға немесе егов.kz арқылы тапсырсаңыз болады. Кесерва немесе егіз бала болған жағдайда осылай есептеледі. 60 мыңды 12 айға көбейтесіз, және оны 4/7 коэффициентке көбейткенде 282 мың шығады. Оның 10% зейнетақы қорына ұстайды, сонда 253.800 теңге шығады. Бірақ сіз алдында мемлекеттен 226.800 алғандықтан кейін енді сізге соның айырмасы 253.800 теңгеден 226.800 теңгесін алып қойғаннан кейін 27 мың теңге айырмашылық қосымша төленеді. Енді сіздер Дарадовойды төлеп келгеннен кейін құжат тапсыруларыңыз керек. Яғни оған қандай құжаттар керек? Ең бірінші жеке куәлік, еңбекке жарамсыздық қағазы, банктен 20 сандық шот нөміріңіз, керек жағдайда әлеуметтік сақтандыру аударымына аударылған сізден шоттарды сұрайды. Ол қағазды сонан алсаңыз, немесе егов.kz сайтынан алсаңыз да болады. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Алдағы уақытта тағы да пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Сау болыңыздар, каналға тіркеліп лайк басып кетіңіздер.